Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Сіздермен бірге «Тілашар» бағдарламасының жүргізушісі Сайран Тұрсынбайқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – өтініш. Здравствуйте, уважаемые зрители! Вместе с вами ведущая программы «Тілашар» Сайран Тұрсынбайқызы. Тема нашего сегодняшнего урока – просьба. Өтініш, просьба. Бола ма? Можно? Бола ма? Можно? Сұрауға – спросить. Сұрауға – спросить. Кіруге бола ма? Можно войти? Кіруге бола ма? Можно войти? Өтіп кетуге бола ма? Можно пройти? Өтіп кетуге бола ма? Можно пройти? Шығуға бола ма? Можно выйти? Шығуға бола ма? Можно выйти? Кіріңіз. Входите. Кіріңіз. Входите. Кетуге рұқсат етіңізші. Разрешите уйти, уехать. Кетуге рұқсат етіңізші. Разрешите уйти, уехать. Күте тұрыңызшы. Подождите, пожалуйста. Күте тұрыңызшы. Подождите, пожалуйста. Менің сізге өтінішім бар еді. У меня к вам есть просьба. Менің сізге өтінішім бар еді. У меня к вам есть просьба. Сізді тыңдап тұрмын. Слушаю вас. Сізді тыңдап тұрмын. Слушаю вас. Таңдауға көмектесіп жіберіңізші. Пожалуйста, помогите выбрать. Таңдауға көмектесіп жіберіңізші. Пожалуйста, помогите выбрать. Бір минут уақытыңызды бөліңізші. Уделите мне минуту. Бір минут уақытыңызды бөліңізші. Уделите мне минуту. Сізден сұрауға бола ма? Можно у вас спросить? Сізден сұрауға бола ма? Можно у вас спросить? Сіз маған көмектесе аласыз ба? Вы не смогли бы мне помочь? Сіз маған көмектесе аласыз ба? Вы не смогли мне помочь? Сізге қызмет көрсетуге қуаныштымын. Буду рад оказать вам услугу. Сізге қызмет көрсетуге қуаныштымын. Буду рад оказать вам услугу. Айтып жіберіңізші. Скажите, пожалуйста. Айтып жіберіңізші. Скажите, пожалуйста. Мына жерге отыруға бола ма? Можно здесь сесть? Мына жерге отыруға бола ма? Можно здесь сесть? Сізге қандай көмегім қажет? Чем могу быть вам полезен? Сізге қандай көмегім қажет? Чем могу быть вам полезен? Енді жаңа тақырыпқа байланысты сұхбатты тыңдаңыздар. Теперь прослушайте, пожалуйста, диалог к новой теме. Қайырлы күн, добрый день, қайырлы күн, добрый день. Менің сізге өтінішім бар еді. У меня есть к вам просьба. Тыңдап тұрмын, сізге қандай көмегім қажет? Слушаю вас. Чем могу быть полезен? Телефон таңдауға көмектесіп жіберіңізші. Помогите, пожалуйста, выбрать телефон. Сізге қызмет көрсетуге қуаныштымын. Буду рад оказать вам услугу. Рахмет. Спасибо. Осымен кезекті сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше. На этом очередной урок закончен. До следующей встречи.